өнер туындылары әртүрлі болады. Тіпті олар тәтті және жеуге жарамды болуы да мүмкін. Мәселен, сырт көзге әйелдерге арналған сөмке тәрізді көрінеді. Тұтқасы, қыртыстары тіпті құлпы да шынайы тәрізді. Алайда оны қолға ұстау мүмкін емес. Торт бірден ыдырайды. Ал оның қалай жасалғанын осы бағдарламадан көріңіздер. Бұн қопсытқыш, какао, шоколад, жұмыртқа, сары май, кілегей, сүзбелі ірімшік, қант ұнтағы, ванилин. Бұл болашақ тортымыздың құрамы. Жұмыртқа мен құмшекер арнайы машинаға салынады. Күшті электрді бұлғауыш бұл массаны көбігі шыққанша қопстады. Мұндай үлпіл деген көбікті үйде шығару мүмкін емес. Жұмыртқа араластырылып жатқанда шоколадты ерту қажет. Нағима жоғарғы санатты кондитер маман. Ол шоколад бөліктерін шағын толқынды пешке салып жатыр. Сары майды да сұйық күйге жеткізу қажет. Осыдан кейін шоколад пен сары май араластырылады. Қоспа көпіршіген жұмыртқаға салынады. Енді бұл массаны бір текті күйге жеткізу керек. Соңында Нағима ұн, қопсытқыш пен какаоны қосады. Қамырды қайтадан бұлғауышқа салу керек. Барлық ингредиенттер 10 минут бойы араластырылады. Енді вупи-пай шоколадты бисквитінің қамыры арнайы қалыпқа салынады. Осыдан кейін 180 градусқа дейін қыздырылған пешке жіберіледі. Әзірге шоколадты бисквит қажетті күйге жеткенше Нағима крем дайындап жатыр. Сүзбелі ірімшік, қант ұнтағы, кілегей бір ыдысқа салынады. Тағы да миксердің көмегі қажет. Бұлғауыш қатты түйіршіктер кетіп, масса қоюланғанша жұмыс істейді. Кілегей мен сүзбелі ірімшік жұмсарғанша, яғни қоспаның үстінде бұлғауыштың іздері қалса, миксерді өшіруге болады. Шоколадты бисквитке дайын. Нағима үлпілдеген тортты 3 бөлікке бөледі. Бірінші бөліктің үстіне тегістей жұқалап крем жағады. Оның үстіне торттың екінші бөлігін қойып, тағы да креммен майлауға жет. Енді соңғы бөлікті қосамыз. Кейін десертті тоңазытқышқа салып, оны 4 сағат бойы суытуға жет. Осы уақытта торт қабаттары кремді жақсы сіңіріп қалыпқа келеді. Бұл келесі кезең үшін тіптен маңызды. Торт мұздап, балмұздап қайналды. Қазір Нағима қант мастикасымен айналысады. Біз оның ақ және қара түрін алдық. Сырт көзге ол силикон немесе резинкеге ұқсайды. Ал негізінен елмелі мастика қант ұнтағы, крахмал мен желатиннен жасалған. Оны дайындау үшін тек табиғи қоспалар ғана қолданылады. Мастика арнайы оқтаумен еленеді. Бір қарағанда ол балауыз майшамға ұқсас. Нағима қажетті өлшемдерін алып, мастиканың еленген бетіне түсіреді. Осыдан кейін дизайнға көшеді. Иілмелі масса өлшемге сай келіп, тортқа жақсы бекет. Кондитер арнайы құралмен тігіске ұқсас сүретсіз адам, оған моншақтар жапсырылған. Бір қарағанда Нағима кәдімгі ермексазбен жұмыс істеп жатыр деп ойлап қаласыз. Міне мынау сөмкенің тұтқасы. Кондитер шебер түрде мастикаға қажетті пішін береді. Болашақ өнер туындысының барлық бөлшектері алдын ала дайындалады екен. Соңғы сызықтар. Енді міне әйелдер сөмкесіне ұқсас ғажайып тортты жеуге болады. Келесі бағдарламадан көретіндеріңіз. Экологиялық таза өнімдер кеңінен қолданыста. Қайын қабыршағы біртіндеп сенімді түрде қолданысқа еніп жатыр. Күнделікті тұрмыстағы заттардың әдемі болуы маңызды. Бұған қоса, экологиялық таза өнім, дизайнерлік люстралар қалай жасалады? Және олар несімен тартымды? Бұл туралы келесі бағдарламадан тамашалаңыздар.